Түркістан облысындағы су қоймалары еріген суды қабылдауға дайын. Дегенмен төтенше жағдайдың алдын алу үшін жүйелі шаралар қабылдау қажет. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында су тасқыны кезіндегі дайындық мәселелері қаралды. Облыс басшысы маңызды мәселеге қатысты нақты тапсырмалар берді. Облыста жалпы саны 41 су қоймасы мен 12 су тоғаны орналасқан. Басым бөлігі 1932 жыл мен 1970 жылдар аралығында пайдалануға берілген. Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы мүлдем жөндеуден өтпегендіктен бөген, қапшағай, қосқорған, майдантал, ырмат өзені, рабат, ашы, қошқарата су қоймалары мен қараспан су тоғаны табиғи тозғанын жеткізді. Көктемгі су тасқынына дайындық іс-шаралары туралы Нұрғали Жүнісов баяндады. Көктемгі су тасқыны кезеңін қауіпсіз өткізу шаралары жыл сайынғы тәжірибелік іс-әрекетіне сәйкес ұйымдастыруда. Күнделікті су шаруашылығы мекемелерінен ақпарат алынып, су қоймалары мен өзендерге күнделікті мониторинг жүргізілуде. Қазіргі таңда су қоймаларын толы орта есеппен 30-35%, Шардара су қоймасы 78%-ді құрап, өзендердегі су көлемі орта деңгейден төмен ағуда. Жалпы бүгінгі таңда су тасқынына қарсы іс-шаралар арнайы белгіленген жоспарларға сәйкес жүзеге асырылуда. 22 жылы жергілікті атқарушы органдар тарапынан алдын алу жалпы 462 миллион теңге бөлініп, тасқынға қарсы инженерлік жұмыстар атқарылды. Атап айтқанда жалпы 1218 шақырымды құрайтын 680 арықтар қоқыстан тазартылып, 952 шақырым қашыртқы арналар механикалық тазартудан өткізілді. Тасқынға қарсы 34.900 дана қап, 1000 тоннаға жуық инертті материалдар әзірленді. Сондай-ақ, төтенше жағдайға ден қоюға жергілікті атқарушы органдар мен төтенше жағдайлар департаменті тарапынан жалпы 2065 жеке құрам, 424 бірлік техника, 5 қайық, 116 мотопомпа дайындыққа келтірілді. Қазіргі таңда Сырдария өзеніндегі қалыптасқан жағдай ерекше бақылауға алынып, жергілікті әкімдіктермен бірлесіп қауіпті жерлерге кезекшілік ұйымдастырып, су режимі мен мұз жағдайына бақылау жүргізілуде. Сондай-ақ төтенше жағдай туындау мүмкін жағдайындағы іс-әрекеттер пысықталып, дайындыққа келтірілді. Дегенмен, қазсушар мекемесі тарапынан Көксарай су реттегішін бөгетіндегі ыза сулардың артуын ескере отырып, Шардара мен Көксарайдың су режимін бақылауға алып, бос қордың сақталуы қамтамасыз етілуі қажет. Сонымен қатар Дархан Амангелдіұлы 12 қаңтар күні Түркістан облысы мен Қызылорда облысының прокуратурасында бейне селекторлық режимде жиналыс өткізіліп, тиісті мекемелерге нақты тапсырмалар берілді. Облыс әкімі жауапты орынбасарлар мен барлық аудан қала әкімдеріне құзырлы мекемелермен бірлесіп, аудандағы қауіпті учаскелер мен гидротехникалық құрылыстарды зерттеп, қажетті шаралардың қабылдануын тапсырды. Қосымша техника қажет болса, қазірден қамданып, сатып алу жағдайын қарастырамыз, деді облыс әкімі. Аудан қала әкімдері көктемгі су тасқыны кезеңіне дайын болу керек. Су тасқынын алдын алу туындауына жол бермеу мақсатында барлық тиісті шаралардың өз мерзімінде орындалуын қамтамасыз етсін. Облыс аумағында бекеттерді нығайту, арық каналдар жүйелерін тазалау жұмыстарын жүргізіліп, гидротехникалық құрылыстардың жағдайы жан-жақты тексерілсін. Біздің өңірдің ерекшелігі жерде том тұрады да, бірақ қар бетіндегі еріп, ары қарай тасқынға айналады. Көп жылдар сондай жағдайға біз тап болып отырмыз. Таулы аймақтар немесе мынандай қыр бар жерлерде қар тез еріп, ол жерге сінбей ары қарай елді мекенге ағып жатыр. Сол сияқты соны алдын ала алу жұмыстарын сіздер басқарып пысықтап шығыңыздар. Сондай-ақ төтенше жағдайға ден қоюға жергілікті атқарушы органдар мен төтенше жағдайлар департаменті тарапынан жалпы 2065 жеке құрам, 424 бірлік техника, 5 қайық, 116 мотопомпа дайындыққа келтірілді. Ақерке Құдайбергенқызы, Бекзат Миятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.